Сәлеметсіздер ме, өмір күнделігі YouTube каналының тыңдармандары. Өзгеге сабақ болар өмірімді қысқаша баяндап берейін. Студент кезден бастау алған махаббат сезімі отбасын құруға дейін жеткенде мен ерекше бақытты адамдардың қатарынан көретінмін өзімді. Ал қазір барлығы да керісінше. Көңілімді түсіретін сәттер өмірімде кездесіп тұрады. Әрине, кез келген адамның тағдырында кездесетін, мұңаятын, қамығатын сәттері болып тұрады. Алайда өзіңнен үлкен болған соң, ақылыңды айта алмайтының, айтқан күнде де жұқалап, астарлап қана жеткізгеніңді шыбын шаққан құрлы санамайтын адамдардың жанында өзіңді бір қор адам секілді сезінетінің кейде жүрегіңді мұздатады. Менің айтпақ болғаным, келін болып түскен жерімдегі қиындығым. Қиындық кімнің отбасында болмай жатыр деп өзімді жұбатпақ болсам да, мен олар секілді қайратты, қайсар жан емес екенмін. Мүмкін мен бала кезімнен бері келін болғанға дейін, ата-анамның арқасында ауыр тірлікке қол тигізбей, мен үшін туындаған мәселелерді ата-анам шешіп беретін болғандықтан, өзгелерге тым сеніп, арқа сүйеп кеткен шығармын. Енді отбасылы болғанда қиындықтар туындап еді, қашып кетуге әзір тұрмын. Күйеуім отбасының кенже ұлы. Сондықтан біз қара шаңырақтың иесі саналамыз. Екеуміз екі үйдің еркесі болып өскендіктен ақсаусақпыз. Соның зардабы міне енді алдымыздан шығып жатыр. Құдайға шүкір деймін, екі баланың анасы атандым, ана бақытына қол жеткіздім. Бірақ келін болу, қара шаңырақтың иесі болып, ата-ене мен қара шаңырақтан үзілмейтін қонақтардың күтімінен шаршағанымды жасырмаймын. Шаршасам да менің басқа амалым болмағандықтан осы үйде өмір сүріп жаттым. Ол қиындықтардың барлығын қойшы төздім. Үйреніп те қалдым. Менің қиналатыным күйеуімнің құмар ойынға басымен кіріп кеткендігі еді. Бастапқыда ойын автоматтарынан басталған құмарлық уақыт өте келе күшейіп кетті. Жұмысынан соң қалтасындағы азын-аулақ тиын-тебенімен ойнайтын, ол кейін жалақысының жартысын осындай ойындарға жұмсайтын болды. Келе-келе айлығын да түгел жұмсап, менің де қалтама қол сала бастады. Достарынан, жақын туыстарынан қарызға да ақшалады. Ата-енем зейнетақысынан сол қарыздарын жауып әлек. Ақылын айтпады деп айта алмаймын. Бірақ бір рет құмар ойынның соңына түсіп алған адамды кері қайтару да өте қиын жұмыс екен. Тұрмысымыз күннен күнге кері қарай кете берді. Жетіспеушілік көбейді, осының кесірінен әрине, отбасымызда ұрыс-керісте көбейді, береке кетті. Кешірім сұрайды, енді қайталамайтынын айтып ант су ішеді. Бірақ ол тек сөзі ғана. Әрине, өзінің бұл жасап жүрген ісінің дұрыс еместігін білгенімен, ол өзін өзі тежей алмады. Нәпсісін жеңе алмады. Талай рет жыладым, балаларын алға тартып, осылардың болашағын ойлауымыз керектігін де айтып жалындым. Ата-енем де талай рет ұрысқан. Атам тіпті 30-дан асқан ұлын қамшымен де, шыбықпен де ұрған талай рет. Бірақ таяқта әсер етпейтін бұл не деген құмарлық. Бірнеше рет түзелетініне сенімді болып, кешірім сұраған соң, мүмкіндік те беріп көргенмін. Бірақ ол бір басқан жерін қайта-қайта басудан жаңылмады. Соңында шыдай алмадым. Ажырасып кеттім. Ажырасқанда заңды түрде емес, оны біраз ойлансын деп балаларымды алып төркініме кетіп қалған болатынмын. Ол біраз уақыт өткен соң балаларынсыз, менсіз өмір сүре алмайтынын айтып, аяғыма жығылып кешірім сұраған еді. Ата-анам сонша жалынып тұр ғой, еркек басымен қателігін түсініп, түзелуге бет бұрса, оның сағын сындырма, балалар да әкесін сағынды. Қайта қосылыңдар деп мені жіберген болатын. Бір рет қайтадан келдім үйге. Біраз уақыт оңалғандай болып тыныш жүрді. Барлығы ұмытылды-ау деген кезде қайтадан сол әдетіне басты. Мен бұл жолы төркініме бармадым. Оның ойлануын да күтпедім, түзелмейтініне көзім анық жетіп тұр. Өз ойымша жоспар құрып, қалаға кетуді жөндеп таптым. Сыныптас құрбым бар еді, қалада жұмыс істейтін. Ол да отбасылық өмірден бағы тайып, бір баласымен ажырасып кеткен. Өз күнін өзі көріп, баласын жалғыз өсіріп отыр. Мен оған басындағы жағдайды айтып көмек сұрадым.
жұмыс тауып беруін өтіндім. Әлі де шын көңілімен көмек бере алатын адамдар бар екен. Мен сол құрбыма рахмет айтамын. Қолынан келген жақсылығын аямады. 2 баламды алып мен де қалаға барып жұмыс істедім. Пәтер жалдап тұрдым. Қиналмадым дей алмаймын, бірақ бұрынғыға қарағанда жаным тынышталды. Өйткені құмарпаз күйеуіммен арпалысып қартайғанша уақытымды балаларыма арнап, оларға көңіл бөлгенім дұрыс деп шештім. Ажырасқан әйелдерді бірден тағдырын білмей жатып, жаман деуге болмас, мен де солардың қатарындамын. Енді тек балаларымның бақыты үшін күресіп жүрмін. Ата-анам да көмек беріп тұрады. Күйеуіммен заңды түрде ажырастым. Іздеп келген еді, оған мүмкіндік бермедім. Бірақ оны кешірдім, түзу жолға түсіп, отбасын құрып, бақытты болуына да тілектеспін.